Төтенче жағдайлар қызметіне өрт туралы хабар сағат 3-тен 3 минут өткенде келіп түседі. Құтқарушылар 10 минут ішінде жетіп, 1 сағатта қызыл жалынды ауыздықтады. Өртті алғашқы болып байқап қалған жас жігіттер дереу үйге кіріп, пәтерлердегі адамдарды барынша құтқаруға тырысып, сыртқа алып шығып жатты. Мы проходили с другом, получается, на четвертом этаже с той стороны увидели, как горит. Мен осы тұстан досыммен өтіп бара жатып өртті байқап қалдым. Біз дереу подъезге кірдік. Қасымызда тағы бір ересек ағай болды. Біз төртінші қабаттан бастап жоғары көтеріле бердік. Пәтерлердің есігін қағып, есіктерін ашқыздық. Алдымен үлкен адамдар мен балаларды сыртқа шығаруға тырыстық. Үстіміздегі киімдерімізді сулап, қайта көтерілдік. Сосын өрт сөндірушілер де жетті. Бір мезетте бірнеше отбасы баспанасыз қалды, 200 адам қауіпсіз жерге көшірілді, 3 адамның өмірі құтқарылды, өрт сөндіруге 37 жеке құрам мен 7 техника жұмылдырылды. Көгілі көп тұрдың үйін, кіре алмай шақ түсті білесіз сәмен. Мен 17 аш. Сізге жетті ғой, ә? Ой, ой, ар жақ бетті, балконынан көріп қалдық бізді, артық өттеніп атқан. Содан түсті көте жәмеді, үлкен кісілер бар, үйе кісілер болды үйде, үлкен кісілер. Түсірдік. Бірақ үйде не жоқ кетті. Көгілі көк түтінің, енді кіре алмайды, істейміз енді. Пожарные приехали быстро, я сам видел. Они быстро приехали, оперативно сработали. Так что и большая благодарность наша. Өрттің шығу себептерін арнайы құрылған комиссия анықтайтын болды. Алдын ала ақпарат бойынша зардап шеккендер жоқ. Пока на сегодняшний момент пострадавших нету. Поэтому сейчас робот-группа сейчас каждую квартиру обследует полностью. Чуть позже мы вам скажем. Айта кету керек, төтенше жағдайлар қызметі шұғыл әрекет етті. Құтқарушылардың шапшан көмегі арқасында адамдар аман қалды. Газды светті айырдық. Ең бірінші сыртынан бәрін сөндіріп тұрдық. Бүкіл квартиралар, мына жалғыз подъезд емес, жан жағында подъезддер, бүкіл каждый подъездге кіріп, адамдарды шығарып жатыр. Іште барлар бар, барлар жоқ. Қазіргі уақытта ешқандай адамның осылай улы газбен уланып немесе өрттен зақымданған жөнінде ақпарат түскен жоқ. Ешкім ешқандай адам қабылдаған жоқ. Міне өздерің көріп тұр, скорый тұр, біздің центр медицина тұр, бүкіл службалар жұмыс істеп жатыр. Өрттің шығуын енді қазір комиссия құрылады. Жаңағы ішкі істер департаментінен тергеу жұмыстар жүргізді. Төртінші этаждың шамасынан басталған жаңағы жоғарыға өрттің өрмелеуіне байланысты жоғары қарай кетіп тұр. Төрттен тоғызыншы этаждың қабатындағы жағы нелер балкондар өртеніп ішке түтін кіріп қазіргі ішкінге жетпес үшін өрт ішінәрі сөндірілді, бірақ бықсыған жерді көріп тұрсыздар ғой, әрбір терезе сынық, соғықтан да түтіндер шығады, ауа келеді. Оқиға орнына облыс әкімі Бердібек Сапарбаев та келді. Аймақ басшысының тапсырмасы бойынша өрттен зардап шеккендерге қажет көмек беріледі. Зардап шеккендерге көмек беру үшін өрт болған үйдің ауласында арнайы штаб құрылып тұр. Сені жүрсің здесь? Зовут или нет? Нет. Так, 33-я квартира есть? Их нету. 33-я есть, Заленко, вон он стоит на улице. Есть, да? Квартиры никого не осталось? Нет, осталось. Венера Серғазина, Межан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.